арнасына қош келдіңіздер. Достар, сіздер маған комментарияға көпсіңіз. Айша челлендж сізші деп жазып жатырсыздар. Сіздіңіздер, достар, бүгін мен 24 сағат 500 теңгеге өмір сүремін деген челленджді түсіремін. Менің ойымша жақсы идея. Мен қазір ойланып отырмын, мен 24 сағат тоқ жүремін бе, әлде аш жүремін бе. Сіздер соны білгілеріңіз келсе, онда міндетті түрде осы видеоның соңына дейін көріңіздер. Және достар, менің тіркелушілерімнің саны 26 мыңға жетті. Сіздерге көп-көп рахмет, алғысым шексіз. Негізі достар, осы жазда мен 100 мыңға жетіп, күміс батырман тезірек алғым келіп отыр. Сондықтан да тезірек 100 мыңға жеткізейікші достар. Олай болса, осы видео қызық болады деген ойдамын. Ал біз бастаймыз. Мен маркетке келдім. Қазір енді мен осы жерден бір күндік тамағымды аламын. Достар, маған завтраққа бір жұмыртқа жетеді. Бір жұмыртқа, достар, 45 теңге тұрады. Достар, акция 80 теңге. Мен қазір енді бір йогурт аламын. Қандай челлендж ролтынсыз өтеді. Сондықтан да мен, конечно же, ролтын аламын. Ол, кстати, ролтын бізде 80 теңге тұрады. Достар, короче, менде 440 теңге кетіп қалды, қараңыздар. Енді мен бірақ ужинды әлі алған жоқпын. Енді мен 60 теңгеге қандай ужин жетеді маған? Ужин ішпеймін ба не сонда? Қазір енді біз басқа магазинге барып, 60 теңгеге ужин іздеп көреміз. Надеюсь, енді бар 60 теңгелік зат. Достар, біз, короче, осындай булочкалар тауып алдық. Енді бұны аламын. Ужин таптым. Достар, өздеріңіз жаңа көргендей, бір булочка 50 теңге тұрды. Менде жаңа 440 теңге ұсталған бірінші магазиннен. Және де менде енді 10 теңге бар, бірақ мен 10 теңгеге не алатынымды білмеймін. Әйтеуір енді ужинді ішетін болдым, соған қуанып тұрмын, самое главное. Енді 10 теңгеге только бір сағыз ғана жетеді. Поэтому, наверное, сағыз аламыз. Енді мен уже үйге келдім. Қазір енді достар, мен сіздерге жаңа дүкеннен 24 сағат тамақтанатын заттарымды алдым. Мен сұраққа сіздерге көрсетемін. Біріншісі, ол бізде осындай ролтын әрине. Thank you.
достар, мен енді 24 сағат бойы вишневый йогуртпен, булочкамен, алмамен, бір жұмыртқамен, сырокпен және де роллтонмен тамақтанатын боламын. Достар, мне менің жұмыртқам дайын. Негізі мен, достар, жұмыртқаның екі жағында пісіргенді ұнатамын. Көбісі негізі бір жағын ғана пісіреді. Мен екі жағымен пісіріп жеймін. Достар, мен уже таңғы асымды ішіп алдым. Енді таңғы асқа менде жаңа осындай йогурт вишневый және де жұмыртқа болды. Енді достар, түскі асты кездескенше. Достар, қараңыздар, дала қатты ыстық болып тұр. Енді мен қазір челлендждің тәртібіне байланысты түскі асымды ішетін боламын. Бүгін маған түскі асқа осындай роллтон. Міне, достар, дайын. Достар, енді мен қазір қараңыздар, уже кеш болды. Мен енді қазір кешкі асымды ішемін. Кешкі асқа менде әрине осындай сырок. Сырок уже менде кішкене еріп жатыр, сондықтан тезірек жеу керек. Және де осындай булочка. Ал енді жейік. Булочка без ничего. Енді сырок. Еріп кеткен.
Достар, менің кешкі асым болды. Осындай булочкамен. АБВК дейка деген осындай бір сырок едім. Сүзбем. Өте дәмді болды менің кешкі асым, маған ұнады. Мен бүгін 24 сағат 500 теңгеге, яғни 3 мезгіл 500 теңгеге ғана тамақтандым. Таңғы ас, түскі ас және кешкі ас, мен тек қана 500 теңгемен ғана жүрдім. Негізі былай қарағанда 500 теңге ол былай жететкен. Маған өте оңай болды бұл челлендж. Менің қарным тоқта болған жоқ, ашта болған жоқ. Маған негізі осы челлендж ұнады. Сіздер көпсіңіз комментарияға Айша челлендж түсірші деп жатырсыздар. Сондықтан да менің бүгінгі 500 теңгелік челленджімді қабыл алыңыздар. Негізі маған ұнады. Сіздерге де ұнады деген үміттемін. Мен сіздерді қатты жақсы көремін. Сіздер де мені қатты жақсы көретіндеріңізді білемін. Олай болса мені қолдап, тіркеліп және лайк басуды ұмытпа.